Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі әдебиетті оқу сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабақтарыңа сәттілік тілеймін. Балалар, бүгінгі сабағымызда не үйрендік, соны қорытындылаймыз. Яғни, нәтиже сабақ. Осы сабақта сен үлгі бойынша шағын ертегілер, жұмбақтар құрастырасың және өлең ұйқастарын табасың. Бағалау критерийі. Сурет бойынша шағын ертегілер, жұмбақтар құрастырады. Өлең шумақтарының ұйқасын табады. Олай болса, осы мақсаттарға жету үшін әрекеттерімізді бастайық. Ол үшін экрандағы суретке назар аударайық. Суретте не көріп отырмыз? Ия, жер ананы көріп отырмыз. Балалар, жерді не себепті анаға теңейді? Ойланып көріңдерші. Жақсы, балалар, ендеше жауаптарыңды салыстырып көріңдер. Жер ана біздің асыраушымыз, бар байлығымыз, асыл қазынамыз, тіршілік көзіміз, бізді қоршап тұрған орта екен. Адам өзіне қажетті барлық заттарды жер анадан, табиғаттан алатынын білесіңдер. Сондықтан да қоршаған ортаны аялау, қорғау біздің парызымыз болып табылады. Осы қоршаған ортаның біздің сабағымызға қандай да бір қатысы бар ма? Қалай ойлайсыңдар? Ия, біздің оқып жатқан ортақ тақырыбымыз қоршаған орта. Олай болса, бүгінгі сабағымызда осы бөлім бойынша алған білімдерімізді тиянақтайтын боламыз. Ал, ол үшін экрандағы тапсырмаға назарымызды аударайық. Бұл тапсырмада сендер қоршаған орта бөлімінде танысқан шығармалардың түрлерін анықтайтын боласыңдар. Ол үшін кестедегі шығармалардың атауларын оқып, шығарманың қай түріне жататынын анықтап, ойланып көріңдер. Сендерге сәттілік тілеймін. Жақсы, балалар, кестеде берілген сұрақтардың жауабын экрандағы үлгімен салыстырып көреміз. Кестенің бірінші бөлігіндегі сұрақ. Бердібек Соқпақбаевтың «Ағаштар неге ашуланды» шығармасы шығарманың қай түріне жатады? Ия, әңгіме екен. Келесі сұрақ. Әбдірахман Асылбековтың «Түлкі мен тиін» шығармасы шығарманың қай түріне жатады? Мысал екен. Ал Ғабит Мүсіреповтің «Құрметтейік жер ананы» шығармасы ше? Ол аңыз екен. Сондай-ақ Мұзафар Әлімбайдың «Кемпір қосақ» шығармасы шығарманың қай түріне жатады? Шығарманың өрең түріне жатады екен. Жарайсыңдар, балалар. Сендер ол тапсырманы дұрыс орындады деп ойлаймын. Бұл тапсырма арқылы біз шығарманың қандай түрлері болатынын анықтап, есімізге түсірдік. Ал қазіргі тапсырмада осы білімдеріңді пайдалана отырып, ертегінің жалғасын болжайтын боласыңдар. Ол үшін ертегінің оқият тыңдап, суреттер мен тірек сөздерді пайдаланып, ертегіні жалғастырып көресіңдер. Олай болса, ертегіні тыңдайық. Ерте-ерте-ертеде, ешкі жүні бөртеде, ақ жайықтың жағасында
жер ана өмір сүріпті. Сол анадан тараған төрт қыз бар екен. Олардың ай десе аузы, күндей жарқыраған көзі бар. Дүниенің сұлулығын өздеріне тартқан сұлу екен. Үлкен қызының аты Көктем. Ол ашық жарқын, мінезі нәзік. Екінші қызы. Балалар, ертегі аяқталды ма? Жоқ, ендеше экрандағы суреттер мен тірек сөздерді пайдалана отырып, болжап көріңдер. Тірек сөздер: жаз, күлімдеп, көз, жылауық, қыз, қатал, бой жетті, аңызға айналды. Олай болса, бұл тапсырманы орындауда сендерге сәттілік тілеймін. Жақсы балалар, ертегіні тірек сөздерді пайдалана отырып жалғастыра алды деп ойлаймын. Енді ертегінің жалғасын оқып берейін. Сендер тыңдай отырып ойларыңды салыстырып көріңдер. Екінші қызы жаз жайдарлы, әр уақытта күлімдеп, нұрын шашып жүреді. Үшінші қызы көз басқа қыздарға қарағанда жылауы, жаңбырлы болады. Ал кіші қызы қыз басқа қыздарға қарағанда салқын, қаталдау екен. Содан қыздары бой жетіп, жер ананы қорғап, аялап, ел аузында аттары аңызға айналыпты. Олар жылдың төрт мезгілі екен. Жарайсыңдар, сендер бұл ертегіні дұрыс болжам жасап, жалғастыра алдыңдар деп ойлаймын. Енді балалар, келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада өлеңнің ұйқасын сәйкестендіретін боласыңдар. Ол үшін экранда берілген үлгіге қараңдар. Өлеңнің ұйқасын табу үшін ертегінің мазмұнын пайдалана отырып, дескрипторды басшылыққа алып, ұйқасын табатын боласыңдар. Балалар, енді дескрипторларға назар аударайық. Өлеңнің ұйқасын табады, өлеңді сәйкестендіреді. Бұл тапсырманы орындауда сендерге сәттілік тілеймін. Жақсы балалар, енді құрастырған өлеңдеріңді үлгімен тексеріп көріңдер. Ерте-ерте-ертеде, ешкі жүні бөртеде, тұрыпты бір жер ана ақ жайықтың жанында. Сендер өлеңнің ұйқасын дұрыс сәйкестендірдіңдер деп ойлаймын. Жарайсыңдар. Ал келесі кезекте дәптермен жұмыс жасайық. Дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазып қояйық. Олай болса, төртінші тапсырманың шартына көңіл бөлсеңдер. Экрандағы үлгіге қарап, ертегінің мазмұнына сүйене отырып, жұмбақты құрастырып, шешуін тауып, дәптерге орындайсыңдар. Ол үшін мынадай дескрипторларды басшылыққа аласыңдар. Дескрипторлар жұмбақты құрастырады, шешуін жазады. Жазу барысында балалар дәптер ережесін сақтап, көркем жазады деп ойлаймын. Ендеше сендерге сәттілік тілеймін. Жақсы, енді өзіңді тексеріп көр. Ай десе аузы,
күн десе көзі. Бұл кімдер болды? Бір қыз. Жарайсыңдар. Сендер де дәл осылай жазды деп ойлаймын. Иә, бұл тапсырманы орындау арқылы сендер ертегінің мазмұнын тереңірек түсіндіңдер деп ойдамын. Сонымен балалар, сендер осы сабақта тапсырмалар орындау арқылы берілген ертегіні суреттерді пайдаланып, тірек сөздер арқылы жалғастырдың. Ертегіні пайдалана отырып, өлеңнің ұйқасын таба білдің. Сонымен қатар, ертегіге сүйене отырып, жұмбақ құрастыра білдің. Ендеше, қойған мақсатымызға жеттік деп ойлаймын. Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, бүгінгі сабақты қандай деңгейде меңгергеніңді білім ағашын таңдау арқылы көрсетеміз. Түсінгендерімді достарыма үйрете аламын десең, онда жемісі мол ағашты таңдайсың. Мен бәрін түсіндім десең, онда гүлдеп тұрған ағашты таңдайсың. Әлі де түсінерім бар десең, үршігі бар ағашты таңдайсың. Олай болса, сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.